құрметті көрермендер, Ақмола облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің ағымдағы жылдың 12-16 сәуір аралығында атқарылған жұмысымен таныс болыңыздар. Осы аптада сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны іске асыру барысына кешенді мониторинг жүргізу шеңберінде сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі төрағасының бірінші орынбасары Олжас Бектенов жұмыс сапарымен Ақмола облысына келді. Онда ол ішкі істер министрінің орынбасары Алексей Калачидимен бірге өңір басшысы Ермек Маржықпаевтың төрағалығымен сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның отырысына қатысты. Отырыста жергілікті атқарушы органдардың сыбайлас жемқорлыққа қарсы стратегияны іске асыру жөніндегі 2018-2020 жылдарға арналған іс-шаралар жоспарын орындау мәселелері қаралды. Олжас Бектенов сөз сөйлеу барысында қатысушыларға сыбайлас жемқорлыққа қарсы заңнамалық новеллаларды түсіндіре отырып, сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл шараларын қабылдамағаны үшін басшылардың жауапкершілігін күшейтуге, сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметке әкімшілік сыбайлас жемқорлық құқық бұзушылықтардың жолын кесу бойынша өкілеттіктері туралы, сондай-ақ мемлекеттік органдардың сыбайлас жемқорлық тәуекелдеріне ішкі талдауды сапалы жүргізуіне назар аударды. Степногорск қаласы әкімдігінің жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл мәселелері жөніндегі комиссияның отырысына қатыса отырып, Олжас Бектенов қалалық әкімдіктің сыбайлас жемқорлыққа қарсы жұмысында формализмді жою, сондай-ақ әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 680-ші бабының іске асыру шеңберінде қаланың білім беру жүйесі қызметкерлерінің сыбайлас жемқорлықтың жүйелі фактілеріне жол берген басшы лауазымды тұлғаларға қатысты тиісті шаралардың қабылдау керектігін атап өтті. Сондай-ақ Олжас Бектенов Есіл аудандық әкімдігі жанындағы комиссия отырысына қатысты. Антикор төрағасының бірінші орынбасары, облыс әкімі мен ішкі істер министрінің орынбасарының қатысуымен аумақтық полиция департаментінің адалдық алаңы жобалық кеңсесінің ашылуы өтті. Оның мақсаты тұрмыстық сыбайлас жемқорлық деңгейін қысқарту және азаматтардың ішкі істер органдарына сенімін арттыру. Кеңсенің қабылдау бөлмелерінде азаматтар үшін қолайлы жағдай жасалып, ақпараттық стендтер орнатылған. Ал кеңсенің мамандары полиция органдарында сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бойынша жұмыс жүргізіп, азаматтардың өтініштерін қабылдайтын болады. Айта кетейік, Ақмола облысы полиция департаментінің адалдық алаңы жұмысын бастаған алғашқы өңір болды. Сонымен қатар агенттік басшылығына жедел басқару орталығының материалдық-техникалық қамтамасыз етілуімен Атбасар ауданының полиция бөлімінің фронт офисі таныстырылды. Жұмыс сапары аясында Олжас Бектенов Шортанды, Атбасар, Жақсы, Есіл аудандары мен Степногорск қаласының сервистік әкімдіктерінің қызметімен танысты. Сондай-ақ халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру аясында әкімдіктер алаңдарында 11 азаматты жеке мәселелері бойынша қабылдады. Қабылдау қорытындысы бойынша ол келіп түскен өтініштерді шешу бойынша агенттіктің аумақтық департаменті мен тиісті қызметтерге тапсырмалар мен ұсынымдарды беріп, олардың орындалуын өзінің бақылауына алды. Сонымен қатар жұмыс сапары барысында агенттік төрағасының бірінші орынбасары қоғам белсенділерімен бірлесіп, республикалық және жергілікті жолдарды тексерді. Онда жол активтерінің ұлттық сапа орталығы филиалының басшысы «Сапалы жол» адалдық алаңы жобасы шеңберінде жолдардың сапасының бақылау бойынша жүргізіліп жатқан жұмыстарды ұсынды. Олжас Бектенов жол көлік саласындағы анықталған кемшіліктер мен сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін жою бойынша жұмысты күшейту қажеттігіне назар аударды. Мониторинг аясында Жақсы ауданының орталық аудандық ауруханасы мен мердігер есебінен мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде заманауи жабдықтармен жарақтандырылған Степногорск қаласының емханасына, сондай-ақ азаматтарға арналған үкімет мемлекеттік корпорациясының өңірлік филиалының халыққа қызмет көрсету жөніндегі Жақсы және Атбасар аудандарының бөлімдеріне барды. Олжас Бектенов Smart Ақмола мекемесінің ақпараттық-коммуникациялық технологиялар базасы мен Қазақстан мен Ресейдің өңіраралық ынтымақтастық форумына дайындық шеңберінде салынған Болашақ сарайы балалар мен жасөспірімдер сарайының Степногорск қаласындағы Өмір атты тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандары орталығының сондай-ақ Есіл ауданының халықты жұмыспен қамту орталығының қызметімен танысты. Сонымен қатар сапар барысында Антикор төрағасының бірінші орынбасары Жақсы кентіндегі Уәлиев атындағы спорт мектебін аралап, мектептің жаттықтырушысы, олимпиада чемпионы Юрий Мельниченко мен кездесті.
Сапар аясында Олжас Бектенов білім саласына ерекше назар аударды. Атап айтқанда, Атбасар қаласының нысандарын аралау барысында агенттік төрағасының бірінші орынбасары аграрлық-индустриялық колледждің студенттерімен кездесті. Онда жастарға саналы ұрпақ жобасы аясында сыбайлас жемқорлыққа қарсы мәдениетті және академиялық адалдықты қалыптастыруға белсенді қатысқаны үшін алғысын білдірді. Сондай-ақ Олжас Бектенов Степногорск қаласының индустриялық-техникалық колледжінің жұмысымен танысты. Антикор Лайф жобасының тікелей эфирінде қорғаныс істері жөніндегі органдардың, полицияның, сондай-ақ кәсіпкерлік және өнеркәсіп басқармасының басшылығымен сыбайлас жемқорлықтың алдын алу шаралары туралы сұхбат жүргізілді. Онда спикерлер аталған салалардың заңсыз іс-әрекеттермен соқтығысқан жағдайда азаматтар жүгіне алатын сенім телефондарының нөмірлерін айтты. Құрметті көрермендер, егер сіздер сыбайлас жемқорлық көріністеріне тап болсаңыздар, агенттіктің 14-24 колл орталығына хабарласа аласыздар. Назарларыңызға рахмет!